Жахандағы жағдайда мәз емес. Латын Америкасы елдерінде пандемия өршіп тұр. Перуде бір тәулікте 6000-дай адам коронавирус жұқтырды. Тұрғындар карантин талаптарын ескеретін емес. Сауда орындарында халық ығы-жығы. Осыдан кейін ел билігі оқшаулы режимнің маусымның соңына дейін ұзартуға шешім қабылдады. Ал Аргентинаның астанасы Буэнос-Айрестің бір ауданында ғана 80 адамнан вирус анықталды. Олардың барлығы жедел ауруханаға жатқызылған. Енді 5000 адам тұратын қаланың бір бөлігі 15 күндік карантинге жабылды. Бразилияда пандемия кесірінен жүздеген мигрант елдеріне қайталмай әуежайда қонуға мәжбүр. Елдегі жағдай күннен күнге ушығып барады. 25 000 адам дерттен көз жұмды. Мамандар ауруға шалдыққандар саны әлде қайда көп болуы мүмкін дейді. Себебі вирусты анықтайтын тесттер тапшы. Испанияда болса бүгіннен бастап халық 10 күн бойы коронавирус құрбандарын еске алып аза тұтады. Мемлекеттік ту төмен сүріліп арнайы рәсімдер өтеді. Эпидемия басталғалы бұл елде 27 000-дай адам қайтыс болған. Ресми дерекке сәйкес олардың 80% жасы 70-тен асқан қариялар.